Сәлем баршаңызға! Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Яғни бүгін «Шедевр» күнбағыс майы туралы айтып өтейін. Бұл май салаттарды әзірлеуге пайдаланылады. Иісі жоқ, құрғақ, салқын, қараңғыланған жерде сақтаңыз. Орамды ашқаннан кейін қараңғыланғаннан салқын жерде, иісі күшті заттардан ұзақ сақтаңыз. Дайындалған күні, құйылған күні және уақыты, жарамдылық мерзімі, топтама нөмірі бөтелкеде көрсетілген. Яғни сақтау мерзімі өтіп кетсе, пайдаланбаған дұрыс. Көлемі 1 литр, халал, Қазақстанда өндірілген. Іске сәт! Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Яғни бұл «Шедевр» майының өнімнің тағамдық құндылығы 99,9 грамм, энергетикалық құндылығы 899 кал. Қуыруға пайдаланылады, 180 градус Цельсий градусқа дейін қыздыруға шыдайды.